Жаңбыр жаумаса жер жетім, басшысы болмаса ел жетім. Оқпасқа айтқан сөз жетім. Атың жақсы болса, ер жігіттің пырағы. Балаң жақсы болса, жан мен тәннің шырағы. Әйелің жақсы болса, бірінші иманың, екінші жиғаның, үшінші ырысыңның тұрағы. Шешендік дәстүрде жаңа талап, жас баланың аты әйгілі билерден барып баталатыны болады. Сол жемен төлеби атақты Әнет бабаға барып сәлем беріпті. Жүргілген қарияби ел бірлігі ынтымақ жайында сөз айтып отырса керек. Сонда жас төле қалай еткенде бірлік болады, оның мәні қандай болмақ деп сұрапты. Бұған би бір топ болған шыбықты ұсынып, осыны сындырып көрші десе керек. Жас төле оны олай бір, олай бір еп сындыра алмапты. Мұны көрген қарт би енді сол шыбықты біртінде сындыршы десе, ол бұл жеке шыбықтарды оп оңай біртылдатып сындырып беріпті. Әнет баба жас баладан бұдан не түсіндің деп сұрағанда, төле мұның мәнісі ынтымағы бірлігі бар елді жау да дау да ала алмайды, онсыз тірлік жоқ депті. Қазақ пен жоңғар арасында қиын шапқыншылық көп болды. Сол кезде Сәуке хан өлгеннен кейін елдің арасында ірткі болып ыдырай бастады. Осы кезде төле би өз билікті өз қолына алып, жоңғарларға кіріптар болып отырған қазақтарға көмектесіп, саяси істерге араласқан қоғам қайраткерлерін бір ретінде төле биді танимыз. Кейіннен көреген би қартайғанда 300-дің атқа мінері артынан Ташкенге іздеп барған деседі. Біз 300-ден көңіліңізді сұрай келдік. Ардақты еліңізге қандай өсиет өнеге айтып қалдырасыз дегендерге төле би: жүзге бөлінгендердің жүзі қара, руға бөлінгендердің құруға асыққаны, атаға бөлінгендер адыра қалар, көпті қорлаған көмусіз қалар. Хан асса халқын сатады, халық асса хандыққа таласады.